шымкент пен ташкент қалаларының арасында тікелей автобус рейсі ашылады алғашқы рейс 5-ші қаңтарда жүреді азаттықтың өзбек редакциясының мәліметіне қарағанда бұдан соң екі қала аралығында тұрақты автобус рейсі әр күні таңғы алты мен 20 аралығында сағат сайын жүреді бұл автобустардың бір ерекшелігі шекарадағы тексеру және өткізу пунктінен жеңілдетілген тәртіппен өтетіндігі естеріңізге сала кетейік 17 ші қарашада қазақстан мен өзбекстан үкіметтері арасындағы халықаралық көлік қатынасы туралы келісімге өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі хаттама күшіне енген бұл құжатта екі ел арасында автобус арқылы тұрақты және тұрақты емес жолаушылар тасымалдау қызметін ұйымдастыру мүмкіндіктері қарастырылған екі өкілдері бұл құжат қабылданған соң қазақстан мен өзбекстанның басқа да қалалары арасында тікелей жолаушылар автобусы рейстерін ашуды жоспарлап отырғандығын мәлімдеген болатын